Баршаңызға сәлем. Бұл роликте мен сіздерге Шынжырлы ара адам анимесінің 2-ші маусымының 5-ші сериясында не болатын туралы айтып беремін. Ал енді видеоның тақырыбына көшейік. Баршаңызға жағымды қаралым тілеймін. Ал серияның өзі осы 4 жынның шайқасынан басталады. Онда тайфун жыны тарапынан көшкін басталады. Осы ақмақ көшкіннің кесірінен Аки мен қалғандары аяқтарынан нықтыра алмайды. Өйткені екпіні өте қатты. Мұндағы шайқас әзіл емес, тіпті Бимнің өзі бірте-бірте шаршай бастайды. Осы уақытта Дензи Резенің аяғын кесіп үлгереді. Бірақ белгілі болғандай, оның командасында хилер, емші бар екен. Ол өз қанының көмегімен оның аяғын қалпына келтіреді. Сол сәтте әлгі көшкіннің кесірінен періште жын ұшып кете жаздайды. Бірақ Аки оны жейдесінен ұстап қалады. Алайда ол Акиге айқайлап жіберуін өтінеді. Өйткені өлсе де ештеңе етпейтінін және оған дайын екенін айтады. Осылайша періште жын Акидің қолынан сырғып кетіп, тіпті өлуге дайындалып, қандай да бір әйелден күш көріп тұрғанда, Аки кенеттен оны қолынан ұстап алады. Осы құтқару үшін біздің Аки өкінішке орай өз өмірімен өтеді. Өйткені бәріміз жақсы білетініміздей, мұндай жанасудан сен өмірінің белгілі бір уақытын жоғалтасың. Ал Аки бұл жанасудан өмірінің тұтас 2 айын жоғалтты. Сонда сіздер де бұл жігіт жынды құтқарып не істемек, мұның не қажеті бар еді деген сұрақ туындайтын шығар. Бірақ мәселенің бәрі мынада. Аки адамдардың немесе жанындағылардың өз көз алдында тағы да өліп жатқанын көргісі келмейді. Егер періште жынның соншалықты өлгісі келсе, онда ол мұны Аки өлгеннен кейін барып жасасын дейді. Ал осы уақытта Дензи өз бензоараларын бейберекет сермеп жүріп, ақыры тайфун жынын жеңіп тынады. Бірақ біздің жігіттерге жоғардан шабуылдау үшін ұшып келе жатқан Резені ұмытпайық. Осындай соққыдан кейін қуатты жарылыс болып, Бим ғимараттардың бірінің шатырына құлайды. Бақытымызға орай, біздің Дензиге зақым келген жоқ. Өйткені ол Бимнің ішінде болғандықтан соққы оған тимеді. Резе Дензиден берілетін уақытың келген жоқ па? Деп сұрайды. Бірақ Дензи, жоқ, қаламаймын, деп жауап береді. Шайқас жалғасып, Резе Дензиге шабуыл жасайды. Жарылыстан кейін ол бір қолынан айырылады. Бірақ сонда да берілгісі келмейді. Резе бұған нақты ашуланып, Дензидің тезіре өлгенін қалайды. Бұған жауап ретінде, Дензи, мені біздің алғашқы кездесуімізде-ақ өлтіруің керек еді, дейді. Резе Дензиге, сенің қашатын жерің жоқ, не істемексің дейді. Өйткені олардың артында теңіз тұр еді. Резе, не, жүзіп кетпексің бе? Деп мысқылдайды. Бірақ неге жүзіп кетпеске? Өйткені Резе Дензиді жүзуге үйреткен болатын. Сондықтан мүмкіндік бар. Осы кезде Резе Дензидің екінші қолында ат. Дензи оған бірге қашуды ұсынады. Өйткені ол да соғыс алады. Екеуіне оңай болады. Резе бұған таңғалады. Өйткені ол қаншама адамды өлтірді. Ал Дензи оны жібере салып қана қоймай, сыбайласы болғысы келеді. Бірақ Дензи басқаша істей алмайды. Өйткені Резе әлі де оған ұнайды. Егер бәрі алдау болса, неге сен мені жүзуге үйреттің? Деп сұрайды ол. Резе жақындап келгенде, мен романтикалық сүйісу болады ма десем, ол Дензінің мойнын бұрап жібереді. Дензи жерге құлап, қозғалмай қалады. Резе оған ақыл кірсін дейді де, кетіп қалады. Бірақ Дензи берілмейді. Артынан, бүгін кафеге кел, мен сені күтемін деп айқайлайды. Кейін ол Бимді оятып, қозғалтқышын от алдыруын сұрайды. Бірнеше сағаттан кейін Дензи ақшасы мен заттарын жинап үйден шығады. Ол шынымен Реземен қашпақ па? Бұл туралы сәл кейінірек білеміз. Ал полиция шайқас орнын тазалап жатқанда, кешебе Акиге бір кеңестік, қорқынышты хикая айтып береді. Әскери қоймаларда атанасыз балаларға толған құпия бөлме болған деседі. Ол балалардың құқығы да, бостандығы да болмаған. Оларға тек эксперимент материал ретінде қараған. Кейін бір газет мұның шындық екенін дәлелдейтін суреттер жариялаған. Ол балалар кеңес үкіметінің қорғау үшін жасалған сарбаздар еді. Резе де солардың бірі болатын. Резе Дензімен кездесетін кафеге бара жатқанда сұмдық жағдай орын алады. Кафеге аз ғана қадам қалғанда, оның артынан егеу құйрықтар қаптап кетеді де, олардың арасынан Макима пайда болады. Макима дала тышқандарын ұнататын туралы оғаш әңгіме айтады. Күзде оларды иттерге талатқанды бақылау оған ұнайды екен. Резе шошып кетіп, бомбаға айналғысы келеді.
бірақ Макима оның қолын шауып тастайды. Резе пышақпен шабуылдамақ болғанда, оған кенеттен найза қадылады. Мұны істеген періште жын еді. Резе ауыр халде жатып, неге мен оны бірінші күні-ақ өлтірмедім деп ойлайды. Және оның да ешқашан мектепке бармағаны белгілі болады. Осылайша Резе көз жұмады. Негізі оны Аки өлтіру керек еді, бірақ оны періште жын алмастырды. Ал Дензе кафеде Резені бір тал гүлмен емес, тұтас букетпен күтіп отырады. Ол күні бойы күтеді, бірақ кафе иесі жабылатынын айтып, оны шығарып жібереді. Дензе тіміліп тұрғанда есік ашылып, Резе емес, Пауэр кіріп келеді. Ол Дензіні ізінен тауып алған. Пауэр гүлдерді көріп, оларды өзіне алғысы келеді, бірақ Дензе гүлдерді жеп қояды. Достар, серия осылай аяқталды. Мұндай қысқа уақытта кейіпкерге бауыр басып қалып, соңында оның осылай кеткені өте өкінішті. Егер видеоны соңына дейін көрсеңіздер, пікірге F, үздік қыз Резе деп жазып кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.